Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте керемет дәмді, яғни жеті нанның рецебімен бөлісетін боламын. Каналға тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Яғни құрғақ ыдысымызға алдын ала бір кесе жылы су керек болады. Тұз саламыз, яғни 2 ас қасық қант қолданатын боламыз. Осылайша бір жұмыртқа қолданамыз. Меншіктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Сүт қоямыз. Сүтімізді жарты кесе сүт қойсаңыздар болады. Яғни ашытқымызды салып, меншікпен жақсылап араластырып отырып, алдын ала електен өткізіп алған ұнымызды да салатын боламыз. Осылайша ұнымызбен, яғни қамыр жасайтын боламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырымыз дайын болды. 30 минутта қамырымыз дайын болады. Бетін пакетпен жабып, яғни жылы жерге қоятын боламыз. Достар, видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырымыз өте әдемі көтеріліп шықты. Яғни қамырымызды алып бөліктерге бөлетін боламыз. Достар, егер каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Алдағы уақытта сіздермен жақсы рецептермен бөлісетін боламын. Осылайша зуаламызды жасап аламыз. Яғни қамырымыз өте жұмсақ, әдемі болып шықты. Ұнды қолданбастан осылай зуала жасадым. Қамырымыздың барлығын шетке қоямыз да, яғни бір қамырымызды осылай жаятын боламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай барлығын жайып алдық. Енді міндетті түрде бетін жауып қойыңыздар. Қамырларыңыз демалу тиіс. Енді бізге, яғни қазанға алдын ала май құйып қыздырып алдым. Осылайша нанымызды салып, беті осылай көтеріліп кетсе, жан-жанынан осылай қамырымызды көтеріп отырып, ауасын шығарып отырамыз. Сонда біздің нанымыз әдемі болып пісетін болады. Осы рецеппен жасап көрсеңіздер, өте нандарыңыз керемет дәмді болып шығады. Май қатты қызып кетпеуі тиіс, себебі арасы піспей қалуы мүмкін. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, мінекей шарик болып қалады ортасы. Сол себептен жан-жанын осылай көтеріп отырып пісіргендеріңіз дұрыс. Осылайша қызарып піседі, өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Достар, егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркелу ұмытпаңыздар. Менің каналымның дамуына өз үлесіңізді қоса кетіңіз. Басқа да группаларға, чаттарға жіберулеріңізді сұраймын. Өте керемет нан болып шықты. Видеода көріп тұрғандарыңыздай. Видеоның соңына шейін қарағаныңыз үшін рахмет. Келесі видеода көріскенше.